Bismillahirrahmanirrahim. Ассалаумағалейкум, құрметті Қасым-Жомарт Кемелұлы. Бұл ізгі хабарды қазақ елінен әлем жұртшылығы естуі тиіс. Өйткені жер бетіндегі жалпы адам баласының тағдыры осы ізгі хабармен байланысты. Әлем ғалымдары қазіргі кезде әлемдегі бұзылған тыныштықты қалпына келтірудің, жер бетіндегі билікке әділеттілік пен дүние тіршілігіне тұрақтылық орнатудың амалысын таппай отыр. Әлемдегі бұзылған тыныштықты қалпына келтіру, жер бетіне әділеттілік пен дүние тіршілігіне тұрақтылық орнатудың бірден бір тура жолы Құран сөзіндегі әлем заңдылықтарынан тұратын өзіңіз жаңғыртқан Әл-Фараби мен Абай ілімдерін жалғастыру. Оған дәлел Құран сөзінде адам баласын надандықтан жарыққа шығару, оларды ақиқат тура жолына түсіру, Аллаға ғана тән қасиеттелінген. Биылғы келген жылқы жылы Құран сөзіндегі Алланың хикметі мен үкімінен тұратын, Алла тағаланың өз жарлығымен барлық қауымды өз әмірімен надандықтан жарыққа шығару, оларды ақиқат тура жолына түсіру. Құрметті Қасым-Жомарт Кемелұлы, өзіңіз президент болғаннан бастап әділетті жаңа Қазақстан орнатуды алдыңызға мақсат етіп, ғалымдардан Әл-Фараби мен Абай ілімдерін рухани тұрғыдан игеруді талап еткен болатынсыз. Әділетті жаңа Қазақстанға лайық, халық күткен билікте және әлемде өзгерістің болмауы, олардың Әл-Фараби мен Абай ілімдерін рухани тұрғыдан жалғастыра алмауында болып отыр. Алланың хикметі мен үкімінен тұратын Әл-Фараби мен Абай ілімдерін жалғастыруға қазіргі абайтанушы ғалымдар мен дін иелерінің және жер бетіндегі биліктің жоғарыдан өзгеретіндігін айтып жатқан ишандардың ақыл ой өрісі мен білімі жеткен жоқ. Ишандарға жататындар бақсы, балгер, көріпкел, емші, дүмші, молда, зікіршілер және өздерін ұстаз санап жүрген жалған пайғамбарлар. Біріншіден, материалистік көзқарастағы абайтанушы ғалымдардың Абайды тануы, оның толық адам ілімінен тұратын Әл-Фарабидің Құдай танулық ғылымын ашып, Алланы әлемге танытуы мүмкін емес. Өйткені Құранда Алла сөздің ақиқатын бекіту, Алланың бірлігіне иман келтіру, Алла сөздің ақиқатынан тұратын Алланың бірлік сипатынан Алланы әлемге таныту, жерден пайғамбар арқылы жүзеге асатындығы айтылған. Екіншіден, шет елден 8-9 жыл дін оқуын оқып келетін имамдар мен Құранға иелік етуші араб елінің білімі құлшылықтан әрі асқан емес. Ислам дінін құлшылықтың бағытында насихаттау діннің халық үшін апиынға айналуы. Мешіттен шықпай күні кешке дейін жылап құлшылық жасағаннан дүние тіршілігіндегі адамның өмірінде әлемде ешқандай өзгеріс болмайды. Дінді ғылыми тұрғыдан халыққа жеткізу, Алла тағаланың өз әмірімен жер бетіндегі жалпы адам баласын әлемге келген апаттан құтқару, жер бетін жаманшылықтан тазарту, оларға кітаптағы даналықты үйрету, оларды ақиқат тура жолына түсіру. Құран Алланың елшісі Мұхаммед қалайхиссалам арқылы араб еліне түскенімен, Құран сөзіндегі Алланың хикметі мен үкімін игеру о бастан-ақ қазақ еліне берілген. Оған дәлел ислам дінінің түп қазығы Алла сөздің ақиқатын бекіту, Алланың бірлігіне иман келтіру, қазақ еліндегі ислам ғұламасы Әл-Фарабидің Құдай танулық ғылымынан тұрады. Бұл ізгі хабарға әлем ғалымдары мен дін иелері, Құранға иелік етуші араб елі мен дін жолындағы имамдар ғылыми тұрғыдан, ғылыми түсінікпен қарасын. Ал ишандардың сөзіне келетін болсақ, олардың сөздерінде Алланың хикметі мен үкімін жеткізетін ғылыми дәлел және өз сөздерін іске асыратын, исламның амал ісінен тұратын іс-әрекет жоқ, бос сөз құр болжам ғана. Үшіншіден, оппозицияның басындағы билгелердің сөзіне ілесу, олардың соңынан еру надандықтың белгісі. Өйткені олардың Әл-Фараби мен Абай ілімдерінен тұратын ғылым мен ондағы адамның өмірін дұрыс жолға қоятын, адам өмірмен байланысты қазақ қоғамымен ешқандай ісі жоқ. Олардың алдына қойған мақсаты халықты митингіге шақыру, оларды арандату, сол арқылы билікке, байлыққа қол жеткізу, өз мақсаттарын жүзеге асыру. Сондықтан ғылымсыз, құдайсыз сөйлеген билік иелерінің, дін иелерінің, ишандардың сөзіне ілесу халықты жақсылыққа бастамайды. Ғылымсыз, мән мағынасы жоқ митингге жиналудан, оян қазақ деп айғайлап көшеге шығудан, шал кеттеп президентті ауыстырғаннан дүние тіршілігіндегі адамның өмірінде
ешқандай өзгеріс болмайды. Қазақ зиялыларының оян қазақ деген сөзін басшылыққа алу дегеніміз Қасым Жомарт Кемелұлының жаңғыртқан ізгі бастамасындағы әлем заңдылықтарынан тұратын Әл-Фараби мен Абай ілімдерін ғылыми тұрғыдан жалғастыру. Әл-Фараби мен Абай ілімін жалғастыру Құран сөзіндегі Алланың хикметі мен үкімінен тұратын әлем заңдылықтарына сай, дүние тіршілігіндегі адамның өмірін, олардың дүние танымын, өмірге деген көзқарасын және заман ағымынан тұратын қоғамдық жүйенің танымы мен тәрбиесін, оның даму заңдылығын рухани тұрғыдан түбегейлі өзгерту. Алла тағала о баста күллі әлемді адамның ақыл нұрының себебінен жаратқан. О баста күллі әлемнің өлшемін білу, оның жаратушысын тану, яғни Алла сөздің ақиқатын бекіту, Алланың бірлігіне иман келтіру және әлемдегі тыныштықта, дүние тіршілігіндегі тұрақтылықта адамның ақыл нұрына тұрақтайтын болған. О баста адамның сол ақыл нұрына Алланың елшісі Мұхаммед алейхиссалам иелік еткен. Ислам ғалымдары соның себебінен ақыл нұрына иелік еткен Алланың елшісі Мұхаммед алейхиссаламды ең ақылды адам деп танып, оны барлық жаратылыстың да, пайғамбарлардың да басы мен соңы деп атаған. Соңы деген сөз, соңғы пайғамбар деген сөз емес. Ақыл нұрына иелік еткен Алла тағаланың Мұхаммед алейхиссаламға тағайындаған Расул Алла деген дәрежесіне байланысты айтылған. Бұл ізгі хабарға ғалымдар ғылыми тұрғыдан назар аударсын. Алла тағала Әл-Мисақ жаратылысында пайғамбарларға кітап, даналық сыйлайтындығын, кейін қолдарында кітаптың ақиқатын бекітуші пайғамбар жіберетіндігін айтып, уәде алып, оны барлық қауымға ортақ шарт деп бекітіп, өзі куәлік еткен. Бұл алынған уәде Әли Ғимран сүресінің 81-ші аятында жазылған. Алланың елшісі Мұхаммед алейхиссалам бұл алынған уәдені жанынан алынған Әл-Мисақ уәдесі деген. Құранда барлық істің ақыры Аллаға ғана тән қасиеттенген. Әл-Мисақ уәдесінде Алла сөздің ақиқатын бекіту, Алланың қалауымен Мұхаммед алейхиссалам иелігіндегі ақыл нұры ақыр заманда рухани байланысы арқылы өз қыздан тараған ұрпағына берілетін болған. Ислам ғалымдары соның себебінен ақыр заманда келетін Алла сөздің ақиқатын бекітуші соңғы пайғамбарды Мұхаммед алейхиссаламның құрметіне имам Мұхаммед әл-Мағди деп атаған. Құранда Алла тағала соңғы пайғамбардың түр түсін ақиқат бойынша шындыққа шығарады делінген. Яғни келетін соңғы пайғамбарды Алла сөздің ақиқатын бекіту арқылы, Алланың бірлігіне иман келтіру арқылы ғана тани аласыңдар делінген. Қазақта Құдай бір, Құран шын, пайғамбар хақ дейтін сөз бар. Оның мағынасы Алла сөздің ақиқатын бекіту, Алланың бірлігіне иман келтіру, ондағы шындыққа көз жеткізу, жерден пайғамбар арқылы жүзеге асатындығын айтқан. Алла тағала Әл-Мисақ жаратылысында пайғамбарларды жер бетіне өз нұсқауымен, өз сөздің ақиқатынан тұратын хикметі мен үкіміне бойсыну үшін жіберген. Алла тағала о баста ақиқат пен шындықтан тұратын өз хикметі мен үкіміндегі жалпы адам баласына қойған талаптарын аспан шырақтарымен таңбалаған. Өткен ғұламалар мен діннің негізін салушы пайғамбарлар ақиқат пен шындықты ақыр заманда келетін Алла тағаланың өз әмірінен және өз әмірімен келетін өз сөздің ақиқатын бекітуші пайғамбардан күткен. Нұх пайғамбардан бұрын болған ғалымдардың атасы Ыдырыс алейхиссалам аспан шырақтардың ғибратынан Алланың бірлігін біліп бата жасаған. Будда діннің негізін салушы Сиддхартха дүниеден өтерінде бұл дүниеде мәңгілік өлмейтін ақиқат қана, соны табуға ұмтылыңдар деген кейінгі шәкірттеріне ең соңғы өсиетін қалдырған. Даоцизм діннің негізін салушы Лао Цзы Құдай сөзін басшылыққа алып халықты ізгілікке бастау, жерден жетілген дана адам арқылы жүзеге асатындығын айтып, ол күреспейді, халықты ізгілікке бастау арқылы ұлы жеңіске жететіндігін айтқан. Шығыс ойшылы Конфуций әмірші аспан Құдайының әмірін басшылыққа алып, халықты ізгілікке бастау, жерден кемелденген адам арқылы жүзеге асатындығын айтып, әмірші аспан Құдайының әмірімен аспанның сөйлейтіндігін айтқан. Шығыс ойшылдары аспан әлемінің ғибраттан жаратылғандығын, оның Құдай сөзінен тұратындығын білген. Космология ғылымының атасы Әл-Фараби аспан шырақтары барлық ғылымның басы мен соңы болып табылатындығын айтып, аспан шырақтарын зерттеу арқылы күллі әлемнің өлшемін білу адамның ақыл ойына сыймайды, оны Алла тағала өзінің қалаған адамына білдіреді.
ол Құранда деп көрсеткен. Құранда Алла тағала өз хикметін өзінің қалаған адамына білдіреді. Оны ақыл иелері ғана түсіне алады делінген. Алла тағала Ясин сүресінде өз хикметін кәкімдерден, яғни ақыл иелерімен ант еткен. Ант сөздің мағынасы Алла тағала өз хикметі мен үкіміне ақыл иелері арқылы өз нүктесін қою. Хакім Абай о бастағы аспан шырақтарымен таңбаланған Алланың қалауындағы жалпы адам баласына қойған талаптары иманның негізгі үш асылынан тұратындығын айтып, оны тауып жерден бекітуді әділетті қақ жолы деп білген. Ағраф сүресінің 181 аятында біз жаратқан адамдардан туралыққа бастап шындық арқылы әділетті атқаратын бір топ бар деген. Бұл аят қазақ еліне байланысты айтылған. Қазақ бір шындыққа көз жеткенде тасқа басқан таңбадай деген. Әлмисақ тасындағы таңба о бастағы шындықты білдірген. Өткен философтар барлық ғалымдардың теориялық ойлануы мен қарулануына жол ашатын философия тарихын білу деген. Философия тарихының мақсаты шындыққа көз жеткізу. Қазақта сол шындыққа көз жеткізу, Алла сөздің ақиқатын бекіту, Алланың бірлігіне иман келтіру, яғни түп иені тану, табу. Қазақта Мұхаммед алейхиссаламның үмметі дейтін сөз бар. Қазақта бұл сөздің мағынасы дүние тіршілігіндегі жалпы адам баласына болатын жақсылық пен ақиқаттың Алладан болатындығына сенім мен үмітін үзбеген қауым дегенді білдірген. Құранда періштелер Алланың бірлігіне иман келтірмейінше біз сендерге жоламаймыз деген. Алла сөздің ақиқатын бекіту, Алланың бірлігіне иман келтіру, Алла тағаланың өз әмірімен періштелердің жерге түсуі. Яғни Алла тарапынан дүние тіршілігіндегі адам баласына жақсылықтың жоғарыдан болуы. Алланың әміріне алғаш бойсынған Ибраим алейхиссалам Қағбаны тұрғызып, Алла тағаладан кейінгі ұрпақтың өз іштерінен, өз сөздің ақиқатынан тұратын хикметі мен үкімін жеткізетін бір пайғамбар жіберуін тілеген. Періштелер Ибраим алейхиссаламға ол пайғамбарды жерге шындықпен жіберетіндігін және өздерінің де жерге бірге түсетіндіктерін айтып сүйіншілеген. Ислам ілімінде сол шындыққа көз жеткізу, оны дәлелдеу Қағбадағы Әлмисақ тасымен байланысты. Әл-Фарабиді зерттеуші ислам ғұламасы Ақжан Машанов өзінің Әл-Фараби және Абай атты кітабында Әлмисақ таңбалы тас Мекке қаласында сақтаулы, оның құпия сыры мөр, шарт таңба мағынасында деп жазған. Араб елінің ғалымдары Әлмисақ тасындағы таңбалармен байланысты Алланың хикметі мен үкімін дәлелдеуді ижмақ деп, ондағы шындыққа көз жеткізуді таухид деп атаған. Ислам ғұламасы Әл-Сауд Қағбадағы Әлмисақ тасын күзетіп, ақыр заманда келетін Алла тағаланың өз әмірін және өз әмірімен келетін өз сөздің ақиқатын бекітуші пайғамбарын күтуді Құранға иелік етуші өз мұрагерлеріне өсиет етіп қалдырған. Абайдың шарбы мінез күнде өзгереді, оларға кез-кезімен нәби келеді. Қағида шариғат өзгерсе де тағриф Алла еш жерде өзгермейді деген өлеңінде ақыр заманда Алла сөздің ақиқаты Алла тағаланың өз әмірімен жерден пайғамбар арқылы бекитіндігін айтқан. Абайдың мұңмен жалғыз алыстым кінә қойма, мен бір жұмбақ адаммын, оны дойла дейтін жұмбағының шешімі Абай Құран сөзінде Алланың хикметі мен үкімін өлеңмен жеткізген Алланың хабаршысы дүниеге келген нәби пайғамбар болатын. Құранда аты аталмаған дүниеге келетін пайғамбарларды нәбилер деп атаған. Кезінде қазақ елінің жырауы Жамбыл Жабаев Абай ақындардың пайғамбар емес па деген сөзін періштелер көкейіне салған. Қазақ елінің зиялылары Жүсіпбек Аймауытов пен Мұхтар Әуезов тұншыққан елге дем болуға, қара жерге нұр болуға, надандық аждаһаны өртеуге, халыққа Құдай жіберген ақиқаттың ұшқыны Абай туды қазақтан деп бекер жар салмаған, біліп айтқан. Қазақ елінің ғұламасы Шәкәрім Құдайбердіұлының ата-анасы, айналасы, замандасы қылған іс тәлім берер, соған ерер, тағы келер бір туыс деген өлеңінде ақыр заманда Алла сөздің ақиқатын бекітуші адамның қазақ елінен, қазақ жерден шығатындығын айтқан. Қазақ елінің әулиесі Асан Қайғы ақыр заманда арпа бидай ас болатын, алтын күміс тас болатын, боз торғай қойсын жұмыртқалайтын заманның қазақ елінен, қазақ жерінен басталатындығын айтқан. Асан Қайғы өз сөзінде ақыр заманда қоғам құндылығы адам құндылығымен бағаланатындығын айтқан. Әлемге әйгілі көріпкел Мишель Нострадамус, Волт Мессиник, Әулие Ванга
жер бетіндегі билікке өзгерістің жоғарыдан болатындығын айтып, оны шығыстағы қазақ елінен, қазақ жерден басталатындығын айтқан. Адамзат баласының әулиесі деп абай баға берген мәшһүр Жүсіп Көпейұлы қазақ елінің 70 жыл құдайсыз қоғамда 30 жыл ұры қаралардың қолында өмір сүретіндігін айтып, одан кейін Алла тағаланың өз әмірімен алтын ғасырдың қазақ елінен, қазақ жерінен басталатындығын айтқан. Құрандағы Нұр сүресінде шамшырақтың шығыстан басталатындығы айтылған. Шамшырақтың шығыстан басталуы Алла тағаланың өз әмірімен шығыстағы қазақ елінен өз сөздің ақиқатын бекіту, барлық қауымды өз әмірімен надандықтан жарыққа шығару. Құран Алланың елшісі Мұхаммед алейхиссалам арқылы араб еліне түскенімен, Құран сөзіндегі Алла сөздің ақиқатынан тұратын хикметі мен үкімін жалғастыру қазақ еліне берілген. Өйткені ислам дінінің түп қазығы Алла сөздің ақиқатын бекіту, Алладың бірлігіне иман келтіру, қазақ еліндегі ислам ғұламасы Әл-Фарабидің құдай танулық ғылымынан тұрады. Бұл өзге хабарға Құранға иелік етуші араб елі мен дін жолындағы имамдар ғылыми түсінікпен қарасын. Құран сөзінде білім иманды, имансыз бол екіге бөлінеді. Сол иманды ғылымның бастауы Әл-Фарабидің құдай танулық ғылымын ашу, яғни Алла сөздің ақиқатын бекіту, Алланың бірлігіне иман келтіру. Құран Алланың елшісі Мұхаммед алейхиссаламға Алла тағаланың өз уақиымен берілген соңғы кітап. Алланың елшісі Мұхаммед алейхиссалам соның себебінен ислам дінін халыққа пайдалы нұсқау деген. Барлық дінге ортақ Алла сөздің ақиқатын бекіту, Алланың бірлігіне иман келтіру Құранда көрсетілген. Ислам ғалымдары соның себебінен Құран кітабын барлық дін кітапты бекітуші кітап деп, оны барлық қауымға ортақ заң кітабы деп атаған. Ислам ілімінде білім адамға екі бағытта беріледі. Бірі ғақли, екіншісі ладуни деп аталады. Ғақли кәдімгі жоғарғы оқу орындарында оқып білім алу. Ал ладуни Алла тағаладан қалаған адамына уақи арқылы берілетін білім. Құран сөзіндегі Алланың хикметі мен үкімін игеру, жерден шығыс ойшылдарымен ислам ғұламасы Әл-Фараби мен абай ілімдерін жалғастыру. Яғни әлем заңдылықтарын игеру, ондағы заман ағымынан тұратын адам өмірімен байланысты қоғамдық жүйенің танымы мен тәрбиесін, оның даму заңдылығын дұрыс жолға қою, әлем тыныштығын сақтау. Атамыз қазақ құдай сөзін ғылымсыз сөйлегендерден еш жақсылық күтпеген. Құранда Алланың елшісі Мұхаммед алейхиссаламның келетіндігі айтылмаған. Онда Мұхаммед алейхиссалам, біз саған Құранды ақиқат бойынша түсірдік, сен ақиқатқа сілтеуші елшісің делінген. Қазақта елдестірмек елшіден дейтін сөз соның себебінен айтылған. Құранда Ахмет атты пайғамбардың, Алла сөздің ақиқатын бекітуші пайғамбардың, нәбилердің, хакимдердің және ақиқаттың ақыр заманда Алла тағаладан келетіндігі айтылған. Құран сөзін ғылыми тұрғыдан түсіне алмаған, ғылым мен іші жоқ молдалардың уағызы мен Құран сөзінде осы айтылған шындықтың бәрі бұрмаланған. Бұл ізгі хабарға Құранға иелік етуші араб елі мен дін жолындағы имамдар ғылыми түсінікпен қарасын. Ислам ілімінде Құран сөзін халыққа ғылыми тұрғыдан халыққа жеткізу Алла тағаланың өз уақиымен нәбилерге және хакимдерге, яғни ақылы иелеріне ғана беріледі. Алланың елшісі Мұхаммед алейхиссалам кейінгі кезде мұсылман қауымына намазды Қағбадағы Әл-Мисақ тасына қарап оқуды бұйырған. Ондағысы Алла сөздің ақиқатынан тұратын өз патшалығын, ақыр заманда өзінің ұлы есімнің атынан келетін өз әмірінен, және өз әмірімен келетін өз сөздің ақиқатынан тұратын өз патшалығын бекітуші өз пайғамбардан күткен. Құранда патшалардың патшасы Құдай делінген. Абайдың патша Құдай сыйындым, әуел бастан бір өзіңе деген өлеңінде жалпы адам баласы Алла сөздің ақиқатынан тұратын өз патшалығында ғана мәңгілік тұрақты, бейбіт жақсы өмір сүретіндігін айтқан. 18 мың ғаламға патшалық құрған Сүлеймен патша дүниеден өтерінде өз патшалығын кімге тастарын білмеген. Ол сонда ғана мәңгілік патшалық Алла сөздің ақиқатынан тұратындығын, оның жерден өзінің айтуымен қалаған елінен, қалаған адамы арқылы жерден өз әмірімен бекіп жүзеге асатындығын білген. Сүлеймен патша дүниеден өтерінде Алла тағаланың 100-ші құпия есімін білген деген сөз сонан қалған. Еврей елі Құдайдың 100-ші құпия есімін Сүлеймен патша білген. Сондықтан Сүлеймен патшалығын жалғастыру, әлемге билік айту бізге тиесілі дейтіні сол. Еврей елі мәңгілік патшалық Алла сөздің ақиқатынан тұратындығын білмеген.
Оны 18 мың қалама патшалық құрған Сүлеймен патша ғана білген. Кезінде біздің ата бабаларымызға Құран білем десең күнә салынған. Олар Құран білем деп айту үшін Алла тағаланың жүзінші құпия есімін біл деген. Өйткені жоғарыдан келетін Алла тағаланың әмірін халыққа жеткізу, Алла сөздің ақиқатын өзінің айтуымен бекіту, Алланың сөздің ақиқатынан тұратын өз патшалығын бекіту, өз әміріне бойсыну, әлемге билік айту Алла тағаланың жүзінші құпия есімінен тұратындығын айтқан. Кезінде Алла тағаланың жүзінші құпия есімін Сүлеймен патша білген, жануарда құпия белгісін түйе жасырған деген аңыз бар. Аңыз түбі ақиқат. Қазақта мен деп сөйлеме, ол Аллаға ғана лайық дейтін даналық сөз бар. Атамыз қазақ Алла тағаланың барлық есімін жауап беретін мен деген ұлы есімін ерте білген. Алла тағала Әл-Мисақ жаратылысында өз сөздің ақиқатынан тұратын өз патшалығын, өзінің ұлы есімнің атын айтып, ондағы заңдылықты шын ықыласымен бекітіп, Құранды жерге шындықпен түсірген. Ислам ғалымдарының зерттеуінде Сад сүресінің мағынасы шындықты білдірген. Әл-Фараби Сад сүресінің көк пен жердің ақиқат көпірі деген. Алла тағала сол сүресінде, Сад сүресінде мен ақиқатты айтамын. Құран бүкіл әлем үшін бір үгіт насихат. Әлбетте оның хабарын бір заманнан кейін білесіңдер деген. Алла тағала Сад сүресінде өз сөзінің ақиқатын өзінің ұлы есімнің атынан айтқан. Алланың айтуымен өз сөздің ақиқатын жеткізу, барлық қауымға Алла әмірінің жоғарыдан болуы, ақыр заман жоғарыдан болуы, ақыр заман Алла сөзін басшылыққа алу. Алланың айтуымен өз сөзінің ақиқатынан тұратығын өз патшалығын бекіту, өз әміріне бойсыну. Ақыр заманда жоғарыдан келген Алла сөздің ақиқатын растау, Алла сөздің ақиқатын бекітуші пайғамбарын растау, Құран сөзінде Алла тағаланың айтуымен өзінің ұлы есімінің атынан берген куәлігі арқылы дәлелденеді. Бұл бізге хабарға әлем ғалымдары ғылыми тұрғыдан назар аударсын. Бақара сүресінде қайдан жолға шықсаң да жүзіңді мешіл әл-Харам жаққа қарат. Өйткені ол Раббыңнан бір ақиқат, тура жолда болуларың үшін менен қорқыңдар. Іштеріңе өз хикметімді үйрететін және үкімімді жеткізетін бір пайғамбарды мен жібердім. Енді мені еске алыңдар. Мен де сендерді еске аламын. Маған шүкірлік қылыңдар, қарсы келмеңдер деген. Бұл аятта барлық қауымға өз хикметімен үкімін жеткізетін бір пайғамбар жібергендігін өзінің мен деген ұлы есімнің атынан айтып куәлік берген. Алланың елшісі Мұхаммед алейхиссалам ақыр заманда Алла сөзінің ақиқаты жерден пайғамбар арқылы бекитіндігін және ақыр заманда барлық қауымға өз хикметімен үкімін жеткізетін бір пайғамбар жібергендігін өзінің ұлы есімнің атынан айтып берген куәлігін Құран сөзіндегі шындық деп білген. Алланың айтуымен Құран сөз шындыққа айналады. Құранды жерге шындықпен түсірген дейтіні сол. Алланың елшісі Мұхаммед алейхиссалам соның себебінен Бақара сүресінің Құранның шоқтығы деген. Абайдың әуелі дін ислам жолында пенделер иманның ақиқатын білсін дейтін сөзі болған. Абай Құран сөзінде күллі әлемге биліктің ақиқатын, Алланың өзінің айтатындығын, оған үкімді өзі шығаратындығын, барлық қауымды өз қалауымен ғана ақиқат тура жолына түсіретіндігін, оларды өз әмірімен ғана надандықтан жарыққа шығаратындығын айтқан. Ислам ғалымдары соның себебінен ислам дінін Алланың жанында қақ діні деп, оны Алланың өзінен келетін нұсқау деген. Ислам ілімінде Алланың нұсқауында хикметімен үкімін халыққа жеткізу, оны жерден игеру, Алланың қалауымен өзінің қалаған елінен, қалаған адамына өз уақиы арқылы ұлы мұғжизасымен беріліп, жерден өз жәрдемімен ғана жүзеге асырылады. Мұғжиза Алла тағаланың ұлы есімінің атынан жер бетін жаманшылықтан тазарту, оларға кітаптағы даналықты үйрету, әлем тыныштығын сақтау, оларды ақиқат тура жолына түсіру. Ислам ілімінде жалпы адам баласына жоғарыдан болатын Алланың жәрдемі ұлы жихад деп аталады. Құранда жоғарыдан келетін Алланың жәрдемімен әміріне жұмылу Жұма сүресінде айтылған. Онда жер бетін жаманшылықтан тазартатын, барлық қауымға кітаптағы даналықты үйрететін, оларды ақиқат тура жолына түсіретін бір пайғамбардың келетіндігі айтылған. Құранда Алла тағала өз мархабатын, яғни хикметін қалаған адамына арнайды деген. Абай Алланың мархабатымен болатын құдірет, ғылым мен рахым деген. Ақыр заманда Алла тағаладың жалпы адам баласына болатын рахым, дүние тіршілігіндегі адамның өмірін жақсылықтан, яғни жаңалықтан бастау, оларды жақсылыққа ізге тәрбиелеу. Ақыр заманда Алла тағаладан жалпы адам баласына берілетін ғылым, Абайдың толық адам ілімінен тұратын, дүние тіршілігіндегі адамның өмірін тәрбиелі иманды білімнен бастау.
яғни әл-фарабидің жүрек ілімін жалғастыру, ондағы әл-фарабидің құдай танымдық ғылымын ашу, алла сөздің ақиқатын бекіту, алланың бірлігіне иман келтіру. Алла тағала о баста өз тарапынан дүние тіршілігіндегі адамның өміріне жоғарыдан болатын осы бір өзгерісті ақыр заман уақытысымен белгілеген. Алланың қалауындағы сол ақыр заман уақытысы Құранда ұғымын Алла тағаланың өзі білетін әлиф лам мим деген хикметімен белгіленген. Алланың ұғымындағы хикметін әлі бір ғалым ашқан емес. Ислам ғалымдары оның ашылуын ақыр заманда келетін Алла тағаланың өз әмірінен және өз әмірімен келетін өз пайғамбардан күткен. Ел ішінде ақыр заманда көктен Иса түседі, жерден имам Мағди шығады дейтін ғибрат сөз бар. Алла тағаладан ақыр заманда қалаған елінен, қалаған адамына өз хикметімен үкіменен тұратын өз әмірдің жоғарыдан берілуі Иса пайғамбардың көктен түсу ғибраты. Өйткені ислам ілімінде Иса пайғамбар Алланың рухынан жаратылғандығынан жоғарыдан келетін Алланың әмірі Исаның көктен түсуі деп танылады. Ал жоғарыдан келген Алланың хикметімен үкіменен тұратын қазақ еліндегі ислам ғұламасы әл-фараби мен абай ілімдерін жалғастыру имам Мағдидің қазақ елінен, қазақ жерінен шығу ғибраты. Құранда Алланың әмірінсіз жер бетінде ешбір адамның иман келтірмейтіндігі айтылған. Ақыр заманда келген Алланың әміріне иман келтіру дегеніміз Алла сөздің ақиқатынан тұратын хикметімен үкімін тілмен жеткізіп, ондағы заңдылықты жерден тілмен бекіту. Абайдың өнер алды қызыл тіл дейтін сөзі бар. Абай өз сөзінде Алла сөздің ақиқатынан тұратын күллі әлемге ортақ заң, тіл қарым қатынасы арқылы бекіп, оның жерден тіл заңдылығы арқылы жүзеге асатындығын айтқан. Алланың елшісі Мұхаммед алейхиссалам өз хадисінде Алла тағаланың пенделеріне салған сара жолы қайсы, оны көбі білмейді. О бастақ Алла тағаланың берген уәдесіне ой жібер деген ізгі сөзі болған. Алла тағала әл-мисақ уәдесін пайғамбарлардан қазақ тілінің танымында қабылдап, онда өз сөздің ақиқатынан тұратын заңдылықты қазақ тілінің танымында бекіткен. Алла тағала о бастақ қазақ тілінің дүние танымындағы сол заңдылықты пайғамбарларға ата заң деп мойындатып, уәде алып, оны барлық қауымға ортақ шарт деп бекітіп, өзі куәлік еткен. Ислам ілімінде Алла сөздің ақиқатын бекіту, Алланың бірлігіне иман келтіру қазақ тілінің танымында ғана жүзеге асады. Сондықтан ислам әлемінде қазақ тілі әлемдік ғылыми тілге жатады. Алланың бірлігіне иман келтіру дегеніміз қазақ тілінің танымында Алла сөздің ақиқатынан тұратын бірлік сипатынан Алланы тану, табу. Ислам ғұламасы әл-фараби бұл ғылымның ашылуын құдай танулық ғылым деп атап, барлық ғылымның тағат табатын жетер шегі де шыңы да осы ғылым деп атап, одан кейін зерттеудің ешқандай мән мағынасы жоқ деп анықтама берген. Сонда абай тану, қазақ тану Алланы тану болып шыққанда. Алланы тану заңдылық, яғни әлем заңдылықтарын өз атымен игеріп, әлем тыныштығын сақтау. Абайдың махаббатпен жаратқан адамзатты сен де сүй ол Алланы жанына тәт деген өлеңінде махаббат сөзі о баста келісімді білдірген. Сүю сөзі сол келісімді бекіту болатын. Абай Алла сөзінің ақиқатын бекіту, яғни Алланың бірлігіне иман келтіру, өзінің ұлы есімінің атынан өзінің айтуымен жерден бекітіндігін айтқан. Алланың елшісі Мұхаммед алейхиссалам өз сөзінде жалпы адам баласы Аллаға ықыласты болмай, көктегі жұмақтың қақпасы ашылмайды деген. Алланың елшісі Мұхаммед алейхиссалам Алла сөздің ақиқатын бекіту Құрандағы Ықылас сүресінен тұратындығын айтқан. Ендеше қазақ тілінің дүние танымында Ықылас сүресінен әл-фарабидің құдай тану ғылымын ашып, шығыс ойшылдарының ізімен, Алла тағаланың өзінің айтуымен, өз әмірімен Алла сөзінің ақиқатын бекітіп, Алланың бірлігіне иман келтірейік. Қайырымды, рақымды Алла мен ақиқатты айтамын. Адам баласы маған мұқтаж және ықыласты. Алла жалғыз пәк дегенде негіз деп, ол жаралмаған, жаратпаған деген қасиетін заң деп, оған тең түсер күш жоқ деген құдіретін күш деп тану. Алла тағала о баста қазақ тілінің дүние танымындағы осы заңдылықты пайғамбарларға ата заң деп мойындатып, уәде алып, оны барлық қауымға ортақ шарт деп бекітіп, өзі куәлік еткен. Ата заңға лайық Ықылас сүресінен Алланың бірлігін тану, о дүние мен бұл дүниенің арасындағы рухани байланыстың жүзеге асуы. Ислам ғалымдары соның себебінен Ықылас сүресінің Құранның кілті деген. Әлем ғалымдары әлі күнге дейін Алланың барлығын дәлелдеген емес. Қазақта кісіні кісілігінен емес сөзден таны дейтін сөз бар. Қазақ тілінің дүние танымында Алла сөздің ақиқатынан тұратын Ықылас сүресінен Алланың бірлігіне иман келтіру, Алланың барлығын дәлелдеу, яғни түп иені тану, табу, жаратушымен табысу.
Әл-Фараби бұл ғылымның ашылуын Құдай тану ғылымы деп атаған. Алла сөздің ақиқатын бекіту, Алланың бірлігіне иман келтіру, Алланы әлемге таныту о бастан ақ қазақ елінің маңдайына жазылған. Қазақта маңдай көздің ашылуы дейтін сөз бар. Ықылас сүресінен Алланың бірлігін тану, яғни Әл-Фарабидің Құдай тану ғылымын ашу, ондағы ата заңға лайық әлем жұртшылығын ізгілікке бастау, әлем тыныштығын сақтау, оларды мұратқа жетелеу, қазақта маңдай көздің ашылуы. Осы ізге хабарға әлем ғалымдары ғылыми тұрғыдан назар аударсын. Абай аспан шырақтарымен таңбаланған Алланың қалауы иманның негізгі 3 асылдан тұратындығын айтып, оны тауып жерден бекітуді әділетті қақ жол деп білген. Аспан шырақтарымен таңбаланған Алланың қалауындағы иманның негізгі 3 асылы тазалық, адалдық, шындық болатын. Ислам ғалымдары иманның негізгі 3 асылын әл-мисақ тасымен байланыстырып, оның құпия сырын мөр, шарт, таңба мағынасында деп жазған. Мөр мұсылмандардың сүндетке отыру тазалық белгісі дегені болатын Алла рухының шексіздігіне, барлық істің рухани байланысы арқылы болатындығына сенімінің таза болуы. Біздің өткен ата-бабаларымыз Алла рухының болмысын нұр деп таныған. О баста Алла рухының шексіздігі және барлық қауымға ортақ мұсылмандардың сүндетке отыру тазалық белгісі аспан шырағы жұлдызбен мөрленген. О баста сенің сол сеніміңе Алланың рухынан жаралған Иса пайғамбар иелік еткен. Адалдық Ықылас сүресінен тұратын Әл-Мисақ әудесіндегі Алла тағаланың өзі куәлік етіп, шын ықыласымен бекіткен ата заңын шын ниетіңмен қабылдап, оған адал болу. О баста сенің сол ниетіңе Алланың елшісі Мұхаммед алейхиссалам иелік еткен. О баста адалдық айдың нұрлы келбетімен таңбаланған. Шындық өткен ғұламалар дамушылықты о бастағы мүмкіндіктің шындыққа айналуы деген. Алла тағаладан жалпы адам баласына берілетін о бастағы мүмкіндік жақсылық болатын. Алла тағала о баста жақсылыққа ізге биліктің ақиқатын өзі айтқан. Қазақ елінің ғұламасы Шәкәрім Құдайбердіұлының анық Құдай, шын болмаса кім Құдай дейтін сөз өлеңі бар. Атамыз қазақ о баста жаратушы Тәңірін шын емдеп табынған. Сондықтан қазақта Алланың айтуымен ғана Құран сөзіндегі Алла сөздің ақиқаты шындыққа айналады. Құранды жерге шындықпен түсірген дейтіні сол. Ақиқаттың шындыққа айналуы дамушылық. Құранда рухани байланысы үзілген елді Алла қаламайды деген. Қазақ елі рухани байланысы үзілмеген Алланың қалаған елі. Ықылас сүресінен тұратын Әл-Мисақ әудесіндегі Алла тағаланың өзі куәлік етіп бекіткен ата заңын өз жарлығымен, шығыс ойшылдардың ізімен, өзінің айтуымен, өз әмірімен қазақ елінен бекіту шындық о баста аспан шырағы күннің нұрлы келбетімен таңбаланған. Әл-Фарабидің ғақли көзбен қарасаң, дүние ғажап сенесің, жақли көзбен қарасаң, дүние қоқыс сенмешін дейтін сөзі бар. Қазіргі кезде әлемдегі тыныштықтың бұзылуы, дүниенің қоқысқа айналуы, ғалымдардың адамның амал ісінен тұратын қоғамдық жүйенің танымы мен тәрбиесіне, оның даму заңдылығына жақли көзбен қарауынан болып отыр. Яғни қоғамдық жүйенің танымы мен тәрбиесінде әділеттік пен шындықтың және адам өміріне деген жауапкершіліктің болмауы. Қазақта о баста әлемдегі тыныштық та, дүние тіршілігінде тұрақтылық та, әділеттілікке тұрақтаған дейтін сөз бар. Қазіргі кездегі әлемдегі тыныштықтың бұзылуы, жер бетіне жаманшылықтың толуы, дүниенің қоқысқа айналуы, заман ағымынан тұратын адам өмірмен байланысты қоғамдық жүйенің басындағы әділетсіз биліктің амал ісінен туындап отырған жағдайлар деп қарау керек. Абайдың әркімді заман сүйремек, заманды қайжан билемек дейтін сөзі де Әл-Фарабидің айналар ілімі де қоғам туралы айтылған. Біз білетін жер бетінде жалпы адам баласын өз билігінде, өз уысында ұстап отырған екі қоғамдық жүйе бар. Бірі социалистік қоғам, оған Қытай елі басшылық жасайды. Екіншісі азаматтық қоғамдық жүйе, оған масондық билік басшылық жасайды. Осы екі қоғамның танымы мен тәрбиесін, оның даму заңын зерттейтін болсақ, онда осы екі қоғамның тәрбиесінен халыққа ешқандай жақсылығы да жоқ, келешегі де жоқ. Осы екі қоғамның танымы мен тәрбиесі батыс ойшылдардың идеясы мен биліктің мақсатына негізделіп құрылған. Біздің өткен ата-бабаларымыз Құдай мен халықпен ісі жоқ әділетсіз билікті шайтани билік деп таныған. Олар шайтани биліктен жер бетіндегі билікке әділеттілік пен жалпы адам баласына ешқашан жақсылық күтпеген. Олар шайтани билікті жалған өтірік билік деп, жалған биліктегі өмірін жалған өмір деп бағаламаған. Олар шынайы билік пен шынайы өмірді жоғарыдан келетін
Алла сөздің ақиқатынан тұратын өз билігінен күткен. Құранда адам баласын адамдықтан жарыққа шығару, оларды ақиқат тура жолына түсіру Аллаға ғана тән қасиеттелінген. Кезінде Алланың елшісі Мұхаммед алейхиссалам өз хадисінде менің тәрбиемді Алла тағаланың өзі тәрбиелеп сондай тамаша етті деген. Адам Алланың қалауымен, тәрбиесімен ғана адам. Дүние тіршілігіндегі адамның өмірін әділетсіз шайтани биліктен құтқарудың бірден бір тура жолы Алла сөзіне бет бұру. Абайдың атымды адам деп қойған соң қайтып надан болайын дейтін сөзі бар. Ендеше Алла сөзіне бет бұрайық. Алла тағала о баста өз рухынан ақыл нұрын жаратып, пендесіне адам бол деп өз рухын үрлеген. Алла тағаланың о бастағы барлық пендесінің қалауындағы дегені адам болу. Алланың қалауындағы жалпы адам баласына адам болудың ақиқат тура жолы Құранда көрсетілген. Құран сөзіндегі Алла тағаланың жаратқан жақсылығы мен жаманшылығына иман келтіру, заңдылық пен заңсыздық, заңдылықтың шегі жоқ, заңсыздық шектеледі. Яғни әлем заңдылық пен заңсыздықтан тұрады деген сөз. Әлем заңдылықтарына қарай дүние тіршілігіндегі адам өмірімен байланысты заман ағымы заман ақыр және ақыр заман болып екіге бөлінеді. Яғни ислам әлемінде адамның өмірін өлімге бастайтын және өмірге бастайтын заман ағымынан тұрады деген сөз. Заман ақыр дүние тіршілігіндегі жалпы адам баласының жанын жаһаннамға жіберетін заман ағымына ілесу. Оған қазіргі жаһандану заманындағы қоғамдық жүйенің басындағы әділетсіз шайтани биліктің сөзіне ілесу, соңынан еру. Біздің Нұр Отан партиясын аманат партиясы деп өзгертудегі мақсатымыз өткен ата-бабалардың бізге қалдырған өсиетін орындау. Олардың бізге қалдырған өсиеті шайтани биліктен бас тарту, халықты өлімге емес өмірге бастау. Бақара сүресінде шайтанға ілеспеңдер. Олар сендерге анық дұшпан. Олар сендерді жұмыссыздық пен кедейшілікпен қорқытып, арсыздықты әмір етеді делінген. Яғни адам баласын ізгілікке емес, қорқытып, нәпсінің жетегінде тәрбиелеп отыр деген сөз. Бұл аят азаматтық қоғамдық жүйенің басындағы капиталистердің амал ісіне байланысты айтылған. Кезінде Америка елінің президенті Кеннеди билік халықтың проблемасын шешпейді. Өйткені биліктің өз проблемасы бар деп екен. Кеннеди қоғамның даму заңдылығы қоғам құндылығынан тұратындығын, оның қоғам мүддесіне қарай дамитындығын жақсы білген адам. Азаматтық қоғамдық жүйенің негізгі танымы қазына байлық, сол қазына байлық асыл тастар мен құнды қағаздармен бағаланады. Сол қазына байлықтың иегері капиталистер, яғни капиталистердің мүддесін білдіреді деген сөз, және қоғам мүддесіне қарай дамиды. Сондықтан қоғамның алдына қойған мақсаты капиталистердің көзқарасында ғана жүзеге асырылады. Кеннеди айтқандай, капиталистердің мүддесін қорғайтын азаматтық қоғамдық жүйенің басындағы президенттік билік ешқашан халықтың проблемасын шешпейді. Олардың қоғам алдына қойған мақсаты өз проблемаларын шешу. Кезінде философ Оксфорд Шпеленгер өмір дегені саясат деген екен. Жалпы адам баласы дүние тіршілігіндегі ешқашан биліксіз өмір сүрмеген. Саясатпен сен айланыспасаң, саясат сенімен айланысады деген сөз билікке байланысты айтылған. Капиталистер қоғам ағымындағы мақсатын жекелендіру саясаты арқылы жүзеге асыруда. Ондағысы жерді, билікті халық иелігін өз иелігіне көшіру, жалпы халықтық билікті жер бетінен біржола жою, халықты өз билігінен өз байлығына тәуелді ету, оларды асса алақанында, жұмса жұдырығында ұстау, жерді жер асты үстіндегі қазына байлықты бөліске салу, империяға бөліну. Олардың қоғам алдына қойған мақсатын қазіргі кезде жан таласа жүзеге асыруда. Олардың қоғам алдына қойған мақсатында жер бетін халық санын қысқаруды жоспарланған. Біздің өткен ата-бабаларымыз қоғамдық жүйенің басына ашкөз биліктің келуін ақыр заманда жалғыз көш тазалықтың жер бетіне шығу деп бағалаған. Олар бұл сөзді билік иелерінің ниетіне қарай айтқан. Қазақта ниетің тозағың дейтін сөз бар. Олар билік иелерінің ниетіне қарай адам өмірдің тозаққа айналатындығын айтып кеткен. Пирамида ашкөз масондық биліктің нысандық белгісі. Сондықтан ата заңға лайық билікті, жерді халық иелігіне көшіру, халықаралық біріккен ұлттар ұйымын қайта құру, жалпы халықтық билікті жүзеге асыру қазіргі ақыр заман талабы. Кезінде Англияның премьер-министрі Уинстон Черчилль демократия халықты басқарудың ең жексұрын жолы, бұдан басқа жақсы жолды адам әлі ойлап тапқан жоқ деген екен. Дүние тіршілігіндегі адамның өмірінің тәрбиесі ешқандай мән мағынасы жоқ. Сондықтан демократия деп ұрандап қоғамдық жүйенің басындағы шайтани биліктің соңынан ерген қауымның тәрбиесінің хайуаннан ешқандай айырмашылығы жоқ. Адам Алланың қалауымен тәрбиесімен ғана адам. Онсыз адамның адам болуы мүмкін емес. Құран сөзінде ізгіліктің ақиқат тура жолын
адам өзі ойлап таппайды. Алла тағала о баста жақсылықты жаратып, жалпы адам баласының тағдыры мен тәрбиесін оған ізгі жаратқан. Ізгі дегеніміз дүние тіршілігіндегі адамның амал істен тұратын қоғамдық жүйенің танымы мен тәрбиесін, оның даму заңдылығын жаратушының өзінен, яғни Алла сөзінің ақиқатынан бастау. Алла тағала о баста жақсылыққа ізгі биліктің ақиқатын өзі айтқан. О баста күллі әлемнің өлшемі Алла сөздің ақиқатымен өлшенген. Әлемдегі тыныштық та, дүние тіршілігінің тұрақтылық та о баста сол өлшемге, сол заңдылыққа тұрақтайтын болған. Алланың хикметі мен үкімінен тұратын Әл-Фараби мен Абай ілімдерін жалғастыру дегеніміз Алла сөздің ақиқатынан тұратын әлем заңдылықтарына сай дүние тіршілігіндегі адамның өмірін, олардың дүние танымын, өмірге деген көзқарасын және заман ағымынан тұратын қоғамдық жүйенің танымы мен тәрбиесін, оның даму заңдылығын рухани тұрғыдан түбегейлі өзгерту. Абайдың заманға жаман күйдейді, замана оны илейді дейтін сөзі ақыр заман уақытысына байланысты айтылған. Құран сөзінде жалпы адам баласы Алла тағаланың жаратқан жақсылығына тәуелді, жаманшылығына тәуелсіз. Ақыр заман Алла сөзін басшылыққа алу, ата заңға лайық дүние тіршілігінде адамның өмірін заңдылықтан, яғни жақсылықтан бастау, оларды жақсылыққа ізгі тәрбиелеу. Ізгі қоғам ағымындағы жалпы халықтық биліктің мақсаты Алла тағаланың салған сара жолымен ата заңын қабылдап, халық мұратына жету. Құрметті Қасым-Жомарт Кемелұлы, қазақта қызым саған айтам, келінім сен тыңда дейтін сөз бар. Сіздерге айтайын деп отырғаным, біз зайырлы мемлекетпіз, Құдайдан діннен бөлекпіз деген таным қазақ елін жақсылыққа бастамайды. Құдайсыз қоғамнан тұратын зайырлы совет өкіметі деген империяның қалай құлап, қалай күйрегенін өз көздеріңізбен көрдіңіздер. Қоғамда құдайсыз, дінсіз танымнан бастау, дүние тіршілігіндегі адамның өмірін өлімге, яғни қара құрдымға бастау. Бұл ізгі хабарда әлем заңдылықтарын жақсы білгендіктен айтып жеткізіп отырмын. Құран сөзін басшылыққа алмау, Құранның аспанға ұшуы. Құранның аспанға ұшуы деген дүние тіршілігіндегі тіршіліктің жер бетінен біржола жойылуы. Бұл ізгі хабарға әлем ғалымдары ғылыми тұрғыдан назар аударсын. Алланың елшісі Мұхаммед алейхиссаламның иманды ғалым ғалым, имансыз ғалым залым дейтін сөзі болған. Бізге зайырлы мемлекет деген танымды таңып отырған Құдай мен дін мен халықпен ісі жоқ залымдардың ісі. Олардың алдына қойған мақсаты қазақ елін Құдайдан, діннен ажырату, сол арқылы қазақ елін елігінен, жерінен аю, жер бетінен біржола жою. Әл-Мисақ жаратылысында Алла сөздің ақиқатын бекіту, Алланың бірлігіне иман келтіру, қазақ тілінің дүние танымына тұрақтаған. Әл-Мисақ жаратылысында барлық пайғамбарлар қазақ тілінің танымында Алладан басқа тәңір жоқ, Мұхаммед оның елшісі деп иман айтып мұсылмандықты қабылдады. Қазақта Әл-Мисақтан бері қазақпыз, Әл-Мисақтан бері мұсылманбыз деген сөз содан қалған. Әл-Мисақ уәдесінде Алланың бірлігіне иман келтіру, қазақ тілінің дүние танымына тұрақтаған. Адам алейхиссалам дүниеге қазақ болып, дүниеге тәңір дінімен келген. Барлық қауым Адам алейхиссаламнан тараған ұрпақ. Алла тағала о баста күллі әлемнің жаратылысында, оның даму заңдылығында, оның танымында, және жалпы адам баласының қарым-қатынасы жүзеге асатын тіл заңдылығында үш күлден таратқан. Алла тағала о баста өз сөзін жеткізуші Құран тілін араб тілі деп, Алла сөзін танушы қазақ тілін ата тілі деп, өзге ұлттардың өзіндік ұлттық тілін ана тілі деп жаратқан. Қазақ тілі ана тілге жатпайды, ата тілге жатады. Әл-Мисақ жаратылысында Алланың бірлігіне иман келтіру, қазақ тілінің танымында ата заң деп қабылданған. Барлық қауымның қазақ елін ата жұрты дейтіні сол. Сондықтан қазақ елін жер бетінен біржола жою, Құранның аспанға ұшуы. Ислам әлемінде Құран сөзінде Алланың хикметі мен үкімін игеру, Алланың бірлігіне иман келтіру қазақ тілінің танымында ғана жүзеге асады. Сондықтан сіздерге айтайын деп отырғаным, зайырлы мемлекет деген танымды алып тастап, шығыс ойшылдарының ізімен Әл-Фараби мен Абай ілімдеріне жол ашу, онсыз әлем заңдылықтарын игеру, жер бетіндегі билік әділеттілік пен тұрақтылық орнату мүмкін емес. Өткен ислам ғалымдары қазіргі кездегі жер бетінен жаманшылықтың толып, әлемдегі тыныштықтың бұзылуын әлемге келетін ақыр заман апаты деген. Олар әлемге келген ақыр заман апатынан аман қалудың бірден бір тура жолы ақыр заманда келген Алла сөздің ақиқатын бекіту, өз әміріне бойсыну деген. Құранда Алланың әміріне бойсынып ізгі іс деген қауым ғана ақыр заман апатынан аман қалатындығы айтылған. Ислам әлемінде жаратылыстың басы Әл-Мисақтан Құран Алла сөздің ақиқатын бекітуден тұрады. Ислам ғалымдары соның себебінен ақиқатты ақыр заманда келетін Алланың әмірі деген. Ізгі дегеніміз Алла сөздің ақиқатынан тұратын өз сөзін басшылыққа алу. Иран ислам мемлекеті қоғамдық жүйенің басындағы әділетсіз шайтани биліктің амал ісіне қарсы тұрып, барлық қауымда ізгілікті ұлы жихад күресіне шақыруда.
Иран ислам мемлекетіне қолдау көрсету, Алла сөзін басшылыққа алу, жер бетіндегі билікке әділеттілік пен тұрақтылық орнату, әлем ғалымдарымен, дін иелерімен, философтармен, ишандармен, билік иелерімен ғылыми тұрғыдан бейбіт келісімге келу, олармен Құран сөзіндегі әлем заңдылықтардан тұратын ислам ғұламасы әл-Фараби Абай ілімдерін талқылау, жалғастыру, дүние тіршілігіндегі адамның өмірін заңдылықтан, яғни жақсылықтан бастау, оларды жақсылыққа ізгі тәрбие беру, әлем тыныштығын сақтау, ақыр заман талабы. Кезінде Алла тағаламен тілдесіп тұратын Мұса алейхиссалам Алла тағаладан осыншама шексіз жақсылықты біз үшін жараттың, біз бұл жақсылығымызды қалай қайтарамыз деп сұрапты. Сонда Алла тағала осыншама жақсылықты мен жаратты деп білсеңдер, менің сендерге ризалығым, сендердің маған ризалықтарың сол деген екен. Барлық білу мен білімнің танымынан бастау алатындығын ескеретін болсақ, Алла тағаланың бізге ризалығы өзін тану, яғни Алланың бірлігіне иман келтіру, ондағы ата заңға лайық әлем заңдылықтарын өз атымен игеріп, әлем тыныштығын сақтау. Біздің Аллаға ризалығымыз бізді адам етіп жаратқан Алла тағаланы қазақ қоғамынан тұратын ата заңға лайық жерден ұлықтап, өз ризалығындағы өз тәрбиесінде адам болу. Алланың елшісі Мұхаммед алейхиссаламның Алланың бізге ризалығын, біздің Аллаға ризалығымызды қол жеткен табыс деген. Әл-Фарабиді зерттеуші ислам ғұламасы Ақжан Машанов өзінің Әл-Фараби Жанауи атты кітабында ғаламда ислам ғалымдарының имандылық жолы ғана сақтап қалады деп қорытынды жасап, Әл-Фарабидің Абай жолы тура өлшеуі осында деп кейінгі ұрпаққа өз өсиетін қалдырған. Иран ислам мемлекеті мен Құранға иелік етуші араб елі ақыр заманда биліктің жоғарыдан келетіндігін, оның жерден Алла тағаланың өз әмірімен имам Мағди арқылы жүзеге асатынын олар жақсы біледі. Құранда нақтылы Алла әмірінің жоғарыдан келетіндігі Нақл сүресінде айтылған. Онда Алла тағала өз әмірімен періштелерді және қалаған адамына өз уақиымен менен басқа тәңір жоқ, әрі менен қорқсын деп ескертіңдер деген өз әмірімен жерге жіберетіндігі айтылған. Ақыр заманда Алла тағаланың өз әмірін өзінің ұлы есімнің атынан өзінің айтуымен қалыпқа жеткізу және Алла тағаланың өз нұсқауында хикметімен үкіменен тұратын Әл-Фараби Абай ілімдерін жалғастыру, имам Мағдидан қазақ елінен қазақ жерінен шығу. Бұл ізгі хабарды қазақ елінен әлем жұртшылығы естісін. Өйткені жер бетіндегі жалпы адам баласының тағдыры осы ізгі хабармен байланысты. Біздің өткен ата-бабаларымыздың бізге қалдырған өсиеті Алланың елшісі Мұхаммед алейхиссаламның қазақ еліне табыстаған аманатын қазақ елінен, қазақ жерінен жүзеге асыру. Құран сөзінен Ахмет атты пайғамбардың келетіндігін білген Мұхаммед алейхиссалам оған құрма сүйегін аманат етіп табыстауды Арыстан бабқа тапсырған. Арыстан баб бала Ахметті қазақ елінен, қазақ жерінен тауып, оған Мұхаммед алейхиссаламның аманатын табыстаған. Алланың елшісі Мұхаммед алейхиссалам Әл-Мисақ уәдесіндегі Алла тағаланың өзі аманатынан тұратын, өзі куәлік етіп бекіткен, шын ықыласымен бекіткен аты заңы дүниеге келетін Ахмет атты пайғамбардың тілеуімен оның қазақ елінен, қазақ жерінен бекіп жүзеге асатындығын білген. Сол тілеуге иелік етіп дүниеге келген Ахмет атты пайғамбар бабамыз Қожа Ахмет Яссауи болатын. Құрма жемісін жегенде Алланы еске алып тілеу тілеп жеңдер деген сөз Мұхаммед алейхиссаламның қалған өсиет болатын. Мұсылмандардың қажылық сапары әлі күнге дейін дұрыс ғылыми тұрғыдан дұрыс жолға қойылмаған. Мұсылмандардың қажылық сапары Мекке Медина қаласынан кейін тілеу тілеп қазақ еліндегі Қожа Ахмет Яссауи кесенесі орналасқан Түркістан қаласынан аяқтау. Өйткені Аллаға деген сенімің, Алланың елшісі Мұхаммед алейхиссаламға деген ниетің жерден тілеу арқылы ғана жүзеге асады. Құранға иелік етуші Сауд Арабия королі бақыт дүниеден өтерінде бізге екі қасиетті қала белгілі. Бірі Мекке, екіншісі Медина қаласы. Ал бізге үшінші қасиетті қала белгісіз. Біз сол үшінші қасиетті қаланы тапқанда оны халықаралық бас қала деп жариялаймыз. Сол кезде әлемге тыныштық орнап, барлық қауымның бейбіт жақсы өмір сүретіндігін айтқан. Араб елі мен еврей елінің Иерусалим қаласына таласатындығы олардың Иерусалим қаласын үшінші қасиетті қала деп тануында болып отыр. Олар үшінші қасиетті қалаға иелік еткеннен өз дінімен әлемге өз билігін айтатындығын жақсы білген. Олардың не үшін Иерусалим қаласына таласатындығы айтпаса да түсінікті. Ислам ілімінде Иерусалим қаласы үшінші қасиетті қалаға жатпайды. Онда Әл-Ақса мешіті орналасқандықтан құлшылық жасайтын қасиетті орын деп танылады. Мекке Медина қаласынан кейін үшінші қасиетті қала Әл-Фарабидің қайырымды қаласынан тұратын қазіргі қазақ еліндегі Астана қаласы деп жүрген бұрынғы Ақмола қаласы болатын. Ақмола қаласының атауын абжат қылымының негізінде зерттейтін болсақ, онда Ақмола қаласының атауынан Алланың атына лайық ғаламдық байланысты көруге болады.
абжат бір атаудың сандық, мәндік, ғаламдық пайдасын зерттейтін ғылым. Алланың елшісі Мұхаммед қалайсалам қазақ еліне табыстаған аманаты қалайсаламның табыстаған аманаты ақыр заманда келген Алла сөздің ақиқатын өз жарлығымен бекіту, Алланың бірлігіне иман келтіру, ондағы ата заңға лайық барлық қауымды бейбіт келісімге келетін Алланың елшісі Мұхаммед қалайсаламның иелігіндегі ақ тудың астына топтастыру, әлем жұртшылығын ізгілікке бастап, әлем тынысын сақтау, оларды мұратқа жетелеу, қоғам ағымындағы әр ұлттың ұлттық мүддесінен тұратын тіліне, діліне, әдет ғұрпымен, салт дәстүрде құрметпен қарау, олардың ұлттық мүддесін, иелігіндегі жерін ата заң аясында қорғау, олардың қоғам ағымындағы достығы мен ынтымағын қайтып, халықты бірлікке шақыру, жалпы халықтық билікті жүзеге асыру, біріккен халықаралық ұлттар ұйымын қайта құру. Алла тағаланың салған сара жолымен ата заңын қабылдап, халық мұратына жету. Алланың елшісі Мұхаммед қалайсалам өз хадисінде дінді халыққа пайдалы нұсқау деген. Ислам ғалымдары соның себебінен ислам дінін жоғарыдан келетін, Алла тағаланың өзінен келетін нұсқау деген. Құрметті Қасым-Жомарт Кемелұлы, ғалымдарға қойған талабыңыз бойынша Құран сөзіндегі жоғарыдан келген Алла тағаланың өз нұсқауындағы хикметі мен үкімінен тұратын Әл-Фарабидің жүрек ілімін жалғастырдым. Ондағы Абайдың толық адам ілімінен тұратын Әл-Фарабидің құдайтанымдық ғылымын аштым. Абайдың жұмбағын шештім. Заман ағымынан тұратын адам өмірімен байланысты қоғамдық жүйенің танымы мен тәрбиесінің, оның даму заңдылығын дұрыс жолға қойылмағандығын, қоғамды ізгіліктен бастау керектігін айтып халыққа жеткіздім. Алланың елшісі Мұхаммед қалайсаламның аманатынан тұратын Әл-Мисақ әудесіндегі Алла тағаланың өзі куәлік етіп бекіткен ата заңын өзінің жарлығымен, өзінің айтуымен, өз әмірімен бекіттім. Әлем тыныштығын сақтаудың бірден бір тура жолы әлем ғалымдары мен дін иелері мен ишандары мен ғылыми тұрғыдан бейбіт келісімге келу. Олармен Әл-Фарабидің Абай ілімдерін талқылау, жалғастыру. Жалпы адам баласы әлем тыныштығын сақтап, адам болудың, адамша өмір сүрудің басқа жолы жоқ. Қазір ғалымдар мен дін иелерінің, ишандардың ғылымын отырысын ұйымдастыратын қолыңызда толық мүмкіндігіңіз бар. Оларға осы ізгі хабарды талқыласын. Алла тағаланың мен деген ұлы есімнің атынан өзінің айтуымен осы ізгі хабарды барлық тілге аударылсын, барлық қауымға жетсін. Олармен пікірлесейік, келісімге келейік. Әлем жұртшылығын ізгілікке бастап, әлем тыныштығын сақтайық. Қоғамды ізгіліктен бастап, жарқын болашақта өмір сүрейік. Ата заңға лайық жер бетіндегі билікті өзгерістің жоғарыдан болуы, әлемнің өзгеруі, заманның жаңаруы, ақыр заманда қазақ еліне Алла әмірінің жоғарыдан болуы, дүние тіршілігіндегі жалпы адам баласына деген жаратушы, жарылқаушы Алланың жарылқауы деп қабылдаңыздар. Әмин. Ізгі хабарды жеткізуші Талдықорған қаласының тұрғыны пенсионер Тасыбек Кәрімкешұлы Шенемесов. Тыңдағандарыңызға көп рахмет.